Таразда біреулер баланы жетімдер үйіне өткіземіз деп жүрсе, Алматыда соңғы балалар үйі жабылды. Ал жалпы елімізде жетімдер үйінің тәрбиеленушілері азайып барады. Қазір ондай орындарда 4000 жеткіншек бар екен. Бұл туралы балалар құқығын қорғау жөніндегі уәкіл Аружан Сайын мәлімдеді. Оның сөзінше, осы күні 1000-нан астам жұп бала тәрбиелеп алуға кезекте тұр. Зүлфия мен Морис Гетман 6 жыл бұрын атана атанған. Олар балалар үйінен бір ұл мен бір қыз тәрбиелеп алған. Тимофей 9 жаста, ал Лилия 7 жаста. Бақытты жұп мұндай шешімді үйленбей тұрып қабылдаған екен. Бөбектерге бақытты балалық шақ сыйлау ерлі зайыптылардың арманы болғанын айтады олар. Біз бақытты атанамыз. Балаларды асырап аларда алдымен Лилияны көрдік. Оған ол кезде 6 ай болатын. Сөйтіп оның ағасы барын білдік. Бөбектерді бір-бірінен ажыратпайық деген оймен екеуін де асырап алдық. Біз бұл шешімді ұзақ қабылдадық. Көптеген әдебиеттер оқыдық. Моральдық тұрғыда өзімізді дайындадық. Менің ойымша біз дұрыс шешім қабылдадық. Балалар бақытты. Біздің де көңіліміз орнында. Қазіргі кезде ерлі зайыптылар бала асырап алғысы келетіндерге кеңес беріп, өз тәжірибелерімен бөлісіп жүр. Айта кетейін, жетімдер үйінен бала бағып алуды армандап жүрген жандар үшін арнайы қоғамдық ұйым да бар. Бізде асырап алушы ата-аналар апта сайын бас қосады. Сонда біз оларға бала мен ата-ана бір-біріне үйренуіне шамамен 3 жыл уақыт кететін түсіндіреміз. Өйткені жеткіншек балалар үйінде отбасының не екенін білмей өседі. Сондықтан бөбектерді жануяға бейімдеу жұмыстары сол балалар үйінде жүргізілу керек. Ал Алматыда осы жылдың 42 айында ғана соңғы жетімдер үйі жабылды. Ондағы балалар арнайы қалашыққа орналастырылыпты. Сейчас у нас по городу. Осы күні Алматы қаласында бір ғана жетімдер үйі болған. Ондағы жеткіншектер Алматы балалар қалашығына ауыстырылды. Ол жердегі өмір сүру принципі тура отбасындағы жағдаймен тең. Онда балалар өзін еркін сезінеді. Балалардың құқығын қорғау бойынша уәкіл Аружан Сайын жетімдер үйінің жабылуына елдегі жомарт жандар септігін көптеп тигізуде дейді. Ал республика бойынша тастанды бөбектерді асырап алатындар саны артып келе жатқанын айтады. 2006 жылы елдегі жетімдер үйінде 19800 бала болған. Осы күні бұл көрсеткіш 4000-ға дейін төмендеді. Яғни 15 жылда 5 есе азайған. Алматы қаласында бүгінде жетімдер үйі жоқ деп айтсам артық емес. Әр бала балалық шақтың бал дәмін татуы тиіс. Еш алаңсыз жақсылығымен есте қалатын сәттері көп болуы керек. Осы мақсатта атқарылып жатқан жобалар да аз емес дейді қамқоршылар. Өткен жылы Алматыда 94 бала өз отбасын тапқан, биыл 25 жеткіншек жаңа жанұяға қосылыпты. Өмір Әнуарбек, Рашид Шүкірәлиев, Алматы телеарнасы.